Аса эри көлемде пара алды, бюджет каржысын жымкырды деп айыпталган Нурлан Мәсімовтің ісі сотқа жолданды. 2023 жылы бақыт отбасы бағдарламасына 20 миллиард теңге бөлінеді. Сонымен қатар аталған бағдарламаның талаптарына бір қатар өзгерістер енгізілмек. Ол қандай өзгерістер? Талаптардың қайта қаралуы бағдарламаның тиімділігін қаншалықты арттыра алады? Тақырыпты мен Әділжан Бердібеков кешкі жаңалықтар топтамасында тарқатамын. Түркияға жалақысы жоғары жұмысқа барамыз деген мыңнан астам қазақстандықтың алданып қалғаны белгілі болды. Оларды шымкенттік компания тақырға отырғызған. Қолдағы барларын беріп жұмысқа бара алмай қалған азаматтардың мұңын мен Мақсұт Жарылқасынұлы тыңдап қайттым, сәлден соң толығырақ баяндайым. Жамбыл облысында бүтін бір ауыл жұрты жайылым жер таппай төрт түлігімен табан тозырып жүр. Аудан емес, облыс әкімінің берген уәдесі қандай? Шаруалардың өзге шағымы. Мен Нұрлан Асқар алдағы ақпараттар легінде мәселенің мән жайын айтам. 19:00 басты жаңалықтар.